Армысыз әлеумет елдің басты ақпараттық арнасының тікелей эфирінде Prime Time студияда мен Қайрат Сәбетбекұлы. Ардагерлер ұйымы елде екі бастаманы жүзеге асырып жатыр. Қазір дәнекер жобасы бойынша соңғы 4 жылда 7000-ға жуық даудамайдың 4563-інде тараптар істі сотқа жеткізбей келісімге келген. Бұл жөнінде президенттің қабылдауында болған республикалық қоғамдық бірлестіктің төрағасы, ұлттық құрылтайдың мүшесі, мәжіліс депутаты Бақтығожа Ізмұхамбетұлы айтып берді. Кездесу кезінде президентке бірлестіктің атқарып жатқан жұмыстар жөнінде мәлімет берілді. Ұйым қолға алған тағы бір бастама іскерлік және жанашырлық жобасы. Мұқтаж азаматтарға әлеуметтік қолдау көрсетуге бағытталған. Қазір бұл жоба Атырау, солтүстік Қазақстан және Қызылорда облыстарында іске асырылуда. Тағы кездесу барысында Бақтығожа Ізмұхамбетов мұнай, газ, ауыл шаруашылық салаларына өңірлерде азық-түлік бағасын тұрақтандыруға және дін мәселесіне қатысты өз ұсыныстарын берді. Президентімізге парламент мәжілісі төрағасы жанындағы депутаттық этика жөніндегі кеңесте жасалып отырған жұмыстарды баяндадым. Одан басқа еліміздің аймақтардағы ардагерлер кеңестерінің жасап отырған жұмыстарын, елдегі қазіргі тұрақтылық үшін жүріп отырған ахуалды, сонымен бірге бір бөлек ұсыныстарым болатын, сол ұсыныстарды баяндадым. Бұл ұсыныстардың барлығы ардагерлердің көкейінде жүрген әңгімелер болған. Қасым Жомарт Тоқаев барша хорват халқын ұлттық мерекесі мемлекеттілік күнімен құттықтады. Зоран Миланвичке жолдаған жеделхатта президент Астана мен Загреб арасындағы мазмұнды саяси диалог пен дәстүрлі достыққа тоқталды. Ынтымақтастық аясы жылдан жылға кеңейіп жатқанына ризашылық білдірді. Бірлескен күш-жігердің арқасында байланыс беки түсетініне де сенім білдірді. Сондай-ақ Хорватия мемлекетіне серпіліс, ал президентінің аса жауапты қызметіне толайым табыс, халқына құт береке тіледі. Үкімет басшысы Олжас Бектенов Алматы облысына жұмыс сапары барысында Қонаев және Алатау шаһарларын дамыту жоспарымен танысты. Президент тапсырмасына сәйкес Қонаевтың дамуы жоғары экологиялық ақылды қала тұжырымдамасына сәйкес келуі тиіс. Үкімет бекіткен кешенді даму жоспарында алдағы 3 жылда 187 іс-шараны жүзеге асыру көзделіп отыр. Қонаев қаласында абаттандыру жұмыстары белсенді жүргізілуде. Былтыр 106 шақырым инженерлік инфрақұрылым желілері жөнделді. 610 пәтерлік 10 үй салынды. Биыл 32 үй құрылысы басталады деп жоспарланып отыр. Абаттандыру мен инженерлік инфрақұрылымды тартуға мемлекеттік бюджеттен де жеке сектор тарапынан да қолдау көрсетіледі. Ал Алатау қаласы арнайы экономикалық аймақтың орталығына айналады. Аумағы 96 мың гектар жерде, жалпы сомасы 383 миллиард теңгеге 11 ірі инвестициялық жобаны іске асыру жоспарланып отыр. Бұл 7000 жұмыс орнын ашуға мүмкіндік береді. Сондай-ақ облыста 3 ауысымды мектеп мәселесі өзекті болып тұр. Былтыр өңірде 9 жаңа мектеп пайдалануға берілді. Биыл бұл жұмыс жалғасын тапты. Іле ауданында 900 орындық мектеп салынып жатыр. Бүгінгі таңда 140 адамнан астам жұмыс істелінуде. Монолиттік жұмыстары жалпы қазіргі таңда 75-80% құрайды. Мерзімі осы жылдың аяғына жоспарлануда тапсырылған. Нысан құрылысымен танысқан Олжас Бектенов әлеуметтік ғимараттарды салу жұмысында салғырттық жасалмау керектігін ескертті. Жалпы облыста жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында 53 мектеп салу көзделген. Биыл 26 мектептің құрылысы аяқталуы керек. Президенттің мега жобасы ғой, сондықтан сапалы уақытылы тапсыруды қатаң бақылау болу керек. Сондай-ақ үкімет басшысы бірқатар өндіріс орындарын аралап, Жетіген бекетінде салынып жатқан көлік-логистикалық орталықтың жұмысын көрді. Асқар Тоқпанов ауылындағы теміржол инфрақұрылымына қажетті бұйымдарды шығаратын ірі зауыт қызметкерлерімен кездесіп, олар қолданатын технологияға оң бағасын берді. Алмас Садуақас, Сержан Жұмабаев, 24 кезет, Алматы облысы. Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университетінің ректоры ұсталды. Әсет Қалиев 12 миллион теңге көлемінде пара алды деген күдікке іліккен. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігінің өкілдері хабарлады. Нақты ақпарат алдағы уақытта жария болады. Әсет Қалиев бұл қызметке осыдан 2 жыл бұрын тағайындалған болатын. Ал оған дейін Ақтөбе және Жамбыл облыстарында денсаулық сақтау басқармаларын басқарған. Алдағы 3 жылда отандық спорт саласына 1,3 триллион теңге қаржы қарастырылады. Алайда салаға бөлінетін қаржы ұлғайтылып жатса да еліміздің олимпиадалық рейтингтегі дәрежесі төмен.
Бұл жемқорлық тәуекелдері әлі де жоғары болуымен байланысты. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттік талдау жүргізіп, осындай қорытындыға келді. Мемлекеттік қаржы тиімсіз жұмсалуда. Атап айтқанда жоғары жетістіктер және бұқаралық спортты қаржыландыру көлемі арасында 9 есе айырмашылық бар. Спорт ұйымдары мен уәкілетті органдардың қаржы игеруі қатаң бақылауды қажет етеді. Сондай-ақ Самұрық-Қазына қорының спорт федерациялары мен кәсіби клубтарының тиімсіз шығыстар тәуекелдері анықталды. Мысалы, клуб басшыларының жалақылары өсіріліп, спортшылар 5 жұлдызды қонақ үйге орналастырылған. Осы мәселелерді атай келе агенттік салалық министрлікке тиісті шара қабылдау ұсынды. Теміртаудағы ана мен бала көп салалы орталығында жұмыс істеп жүрген 42 қызметкерді мекеме науқас ретінде тіркеген. Сөйтіп, олардың еміне бюджет қаражатына сатып алынған дәрі-дәрмектер жұмсалды деп есептен заңсыз шығарылған. Жалған медициналық қызмет үшін 18 миллион теңгеге жуық қаражат шығын болды. Прокурорлық тексеріс нәтижесінде заңсыз жұмсалған қомақты қаржы толығымен бюджетке қайтарылды. Ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек Даудамайға ұласқан болашақ стипендианты Валерия Гавриленкоға қатысты істі өзінің жеке бақылауына алды. Бұл туралы ведомство жетекшісі бүгін журналистерге мәлімдеді. Министрдің сөзінше қазір Валерия Гавриленкомен қарызды төлеу жөнінде келісім жасалған. Яғни стипендия егері өзінің берешегін толығымен өтейтін болады. Ал кепілгер болған тұлғалардан барлық талап алынып тасталады. Министрдің сөзінше Қазақстан болашақ бағдарламасы арқылы жылына 1000-ға жуық отандасымызды шетелде оқытады. Соның 200-ге жуығы қойылған талаптарды орындамаған. 2-3 күн бұрын Гавриленко толыққанды өз кінәсін мойындап, екі жақты келісім шартқа қол қойылды. Сол келісім шарттың арқасында ол бүкіл ақшаны қайтаруға өз міндетін қабылдады, ақшаны қайтаруға бастады, былай айтсақ болса. Енді жауапты тұлғаларға да біз бас прокуратура арқылы тиісті заңнаманың аясында әрекеттерді бастайтын боламыз. Бастап кеттік те былтырдан бастап. Көктемгі тасқыннан соң елдегі әрі су қоймаларына тіршілік нәрі мол жиналды. Су ресурстары және ирригация министрлігінің мәліметінше Қарағанды, Ақмола, Ақтөбе, Қостанай, Шығыс және солтүстік Қазақстан облыстарында ірі гидронысандардың толу деңгейі 90%-дан асқан. Ал Абай мен Батыс Қазақстан облыстарында 80%-дан жоғары. Жиналған тіршілік нәрі ауыл шаруашылығы мен өнеркәсіпке пайдаланылады. Бастысы көктемдегі су тасқыны егін егу науқанына кері әсер етпейді. Бұл жөнде бүгін парламент қабырғасында ауыл шаруашылығы вице-министрі Аманғали Бердалин айтты. Оның сөзінше, биыл еліміз астықсыз қалмайды. Алаңдауға еш негіз жоқ. Су басқан алқаптардың орнына шаруалар егінді демалып жатқан алқаптарға парға қалдырған, яғни тыңайған жерлерге еге алады. Қазір министрліктің мәліметіне сәйкес, елдегі 21 миллионнан астам гектар аумақтың 14 миллионға жуығы еңсерілген. Проблема болмайды, оған біздер толық сеніммен айталамыз. Себебі былтырғыдан қалып тұрған біздің қазіргі бидай қорымыздың өзі де жеткілікті. Ал Бразилияда алапат тасқын кесірінен шаруалар шығынға батып жатыр. Топан судан егін құрдымға кетіп, мыңдаған мал қырылып қалған. Terra Analytics компаниясының есебі бойынша табиғи апаттан бас аяғы 6500 ферма зардап шеккен. Соның салдарынан елде күріш, соя тапшылығы байқала бастапты. Осыған байланысты ел үкіметі ақмаржан импортын қолға алып жатыр. Бұдан бөлек, билік өкілдері шаруаларға келген шығын көлемін есептеп, өтемақы беруді көздеп отыр. Қақтығыс басталған 7 мамырдан бері Газаға гуманитарлық көмек 67%-ға қысқарды. Біріккен ұлттар ұйымының хабарлауынша бұған аса маңызды Рафах шекара бекетінің жабылуы, басқа қауіпсіздік жолдардың болмауы және инфрақұрылымның қирауы себеп. Бұдан бөлек жанармай мен дәрі-дәрмек тапшылығы медицина мекемелерінің жұмысын бір жола тоқтатты. Қазір әупірімдеп бір ғана аурухана жұмыс істеп тұр. Израиль әскері Мысыр мен шекара бойындағы барлық жолды басып алғанын мәлімдеген. Қақтығыс басталғалы Рафахтан 1 миллионға жуық адам көшіп кетті.
Римде Орталық Азия елдерінің сыртқы істер министрлері бас қосты. Қазақстан, Өзбекстан, Қырғызстан және Тәжікстаннан келген сыртқы саяси мекеме басшылары өңірлік ынтымақтастық пен халықаралық саясатқа қатысты өзекті мәселелерді талқылады. Конференцияға Италия сыртқы істер министрі Антонио Таяни де қатысып, терроризм, есірткі трафигіне қарсы күрес, көлік, логистика және жасыл энергетика салалары бойынша өзара іс-қимылды арттыру шараларын сөз етті. Мұнан бөлек, басқосу аясында су ресурстарын басқаруға бағытталған тақырыптық сессиялар ұйымдастырылды. Қазақстандық делегация басшысы, Қазақстан премьер-министрінің орынбасары, сыртқы істер министрі Мұрат Нұртілеу бұл бағыттағы шаралардың халықаралық саясаттың маңызды факторына айналғанын атап өтті. Ал сарапшылар болса, соңғы жылдары Орталық Азияның геоэкономикалық және геостратегиялық маңызы айтарлықтай өскенін айтады. Соның нәтижесінде жаһандық шығыс пен жаһандық батыс аймақтары арасында жаңа байланыс қарқын алуда. Меніңше, бұл кездесу Италия мен Орталық Азия үшін өте маңызды. Римнің өзге бес елмен халықаралық ынтымақтастығын айқындайды. Келешекте Италияның өңірлерімен экономикалық байланысын күшейте түседі. Әсіресе біз инвестиция көп құятын Қазақстан сияқты елдермен логистика, жасыл энергетика саласындағы байланысты нығайтады. Еліміздің Қазақстанмен ынтымақтастығында маңызды рөл атқаратын тағы бір ауқымды сала мәдениет пен білім беру жүйесі екенін атап өткім келеді. Ақтөбелік шаруалар малдың жүні мен терісін қоқысқа тастауға мәжбүр. Себебі шикізатты өңдейтін кәсіпорын жоқ. Төрт түлікпен күнелтіп отырғандар бұл ұзақ жылдан бері шешілмей жатқан мәселе дейді. Шаруалардың мұңын тілшіміз тыңдап қайтты. Талғат Нұржігітовтің мал шаруашылығымен айналысқанына 10 жылдан асқан. Содан бері қойдың жүні мен ірі қараның терісін тұрақты қабылдайтын орын таппай жүр. Қазір қорасында былтыр қырқылған қой жүні үйіліп жатыр. Өзінің айтуынша көршілес облыстардан да тапсыратын жер таппаған. Қойдың мен сиырдың терісін алмайды, қабылдамайды. Жылда қойылып жатқан сиырдың ірі қара малдың терісін талаға тастап отыр, жүндерін де тастап отыр. Ішкі елден жаңа 400 қойға бір жарым тонды 200 жүн ұстаймыз. Терінде малдың бәрін лақтырып тастаймыз, қандай оның сойылып жатқан бүкіл жылында 100 бас тері қара сойып, соның терісін бәрін лақтырып тастаймыз. Шаруалардың айтуынша бұл мәселе мал бағып отырған барлық қожалыққа ортақ. Өңірдегі жеке шаруашылықтарда 350 мыңнан астам сиыр мен 700 мыңға жуық қой ешкі бар. Алайда малдың жүні мен терісі қоқысқа тасталып жатыр. Жүн тері мәселесі бізде өтпейді, ешқандай шығынымызды жаппайды. Меланоз жүні ол өте пайдалы, киім тігуге пайдаланатын еді. Қазір осының жүнге сұраныс болмағандықтың кесірінен ол қойдында саны басы кеміп барады. Киім тігетін кәсіпке салаға Еділбайдың жүндері, ол қылшықты жүндер келмейді. Бұл мәселенің өзекті екенін облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының өкілдері де мойындап отыр. Айтуларынша жыл сайын өңірде 3000 тонна көлемінде қой жүні өндіріледі, бірақ тапсыратын орын болмағандықтан оның 90%-тен астамы жойылады. Ал жүн өңдейтін кәсіпорынның құрылысы биыл желтоқсанда аяқталады. Болашақта мал терісінен өнім алу да жоспарға қойылған. Ал тері өңдеу жағынан ол да жоспарда тұр. Ауыл шаруашылығы министрімен бекітілген жол картасы сүйенсек, ол 2025 жылдың желтоқсан айында іске қосылу керек. Ол біздің индустриялық зонада жер қарастырылған. Өңір экономикасында жеңіл өнеркәсіптің үлесі көп емес. Негізінен аяқ киім және арнайы киім тігу ісі жолға қойылған. Енді бұл салаға көбірек инвестиция тарту көзделіп отыр. Қазақстандық өнімді одан әрі арттыру үшін жеңіл өнеркәсіп саласындағы кәсіпорындарды іске асыру мақсатында негізі жұмыс атқарып жатыр. Бүкіл мемлекет орындың тарапынан 3 жыл бұрын осы көрсеткіш 17 кәсіп болып саналды. Қазіргі таңда жеңіл өнеркәсібінде 21 кәсіпорын жұмыс атқарып жатыр. Жоспар бойынша алдағы 3 жылда қайта өңдеу саласында 30 жоба іске асырылмақ. Оның арасында мал терісі мен жүнінен өнім шығару да бар. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе 24 кезет. Батыс Қазақстан облысында жайлы мектеп ұлттық жобасы мен 18 білім беру мекемесі салынады. Біразының құрылысы былтыр басталды. Қалғанының іргетасы биыл қаланады. Сондай-ақ облыс орталығындағы нөмірі 31-ші мектептің құрылысы қайта жанданды. Жалпы өңірде 10 мектеп 3 ауысыммен оқытады, ал 14 білім ордасы апатты жағдайда тұр. Әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді.
Орал қаласындағы нөмір 31-ші мектеп 19 жыл апатты деп жабылып, келесі жылы сүрілген еді. Оқушылар 5 жыл бойы қашыққа қатынап оқыды. Жаңа ғимарат салам деген жеке инвестор уәдесінде тұрмады. Былтыр кәсіпкерден жер телімі мемлекет меншігіне қайтарылып, жобаға түзету енгізілді. Қазір құрылыс монтаж жұмыстарының 35% атқарылыпты. Сколько ждем детей? Қанша жыл болды осы мектепті күткенімізге, балаларды басқа аудандарға тасимыз, олар темір жолдан өтеді, барып келгенше уайымдап отырамыз. Нөмір 31-ші мектептің құрылысы білім берудің инфрақұрылымын қолдау қорынан қаржыландырылады. Осы қордан нөмір 8-ші мектепті салуға керекті қаражатта қаралатын болды. Жөндейміз деген бұл ғимараттың жобасы дұрыс болмай 4 жыл тұрып қалған еді. Жалпы қазір өңірде 12 мектеп салынып жатса, соның 4-еуі Оралда. Бұл мектептер 2024 жылы пайдалануға беру жоспарлануда. Аталған жобаларды жүзеге асыру нәтижесінде біз бойынша үш осы мектептердің барлығын жұмысы 2 ауысымға ауысады. Ал жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында өңірде 18 мектеп салынады. Батыс қазақстан облысында өткен жылы жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында 9 мектептің құрылысы басталған болатын. Алайда күні бүгін осы нысандар кестеден кешігіп келеді. Оған біріншіден өңіріміздегі су тасқыны кері әсерін тигізсе, екіншіден мердігер компаниялардың жауапсыздығы себеп болуда. Біз әлі мектептер кестеден кешігі бар. Көптеген мәселе бар. Неге десең, жұмыс істеп жатқан мердігерлердің кісілері де жоқ, техникалары жоқ. Сондықтан жұмыс жақсы қарқынмен жүргізіліп жатқан жоқ. Мердігерлер болса, жұмыс қолы жетіспеуде, құрылыс материалының тапшылығы да су тасқынының салдары дейді. 50%-ға дейін түсіп кетті. Өйткені адамдардың көп жағдайда үйлерін су алып, сонда сұранып кету, оның үстінде 360 үй басталды ғой енді. Сол жерлерге адамдар кетіп қап, кәдімгі дефицит болып отыр. Екіншіден мынау барлық біз алатын, құм алатын, ПГС алатын карьерлердің бәрі суға батып кетті. Оның үстінде мынау жер, мынау благоустройство дейді, бассайық десек, грунттар жоқ, топырақ жоқ, топырақтың өзі карьерлері суға басып отыр. Биыл өңірде жайлы мектеп жобасы бойынша 9 білім ордасы, Қарашығанақ кенішінің игерушілерінің қаржысынан тағы 8 құрамды шағын мектеп құрылысы басталмақ. Батыс қазақстан облысынан Ердембек Жылқайдарұлы, Болат Жарылғасов, Эльдар Аюпов, 24 кезет. Жекешелендіру жөніндегі ұлттық кеңсенің жұмысына сарапшылар мен үкіметтік емес сектор өкілдері де жұмылдырылады. Бұл туралы бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің өкілі айтты. Президенттің экономиканы ырықтандыру шаралары туралы жарлығы бизнесті дамытып, мемлекеттің кәсіпкерлікке қатысу үлесін қысқартуды көздейді. Бизнес өкілдері үшін цифрлық ЭКЖ-жүйе енгізіледі. Мемлекеттік сектордың экономика үлесінде 15%-дан аспау керек деген ол енді мәлім. Ол бүкіл экономика дамыған мемлекеттер сондай көрсеткіш. Біздің көрсеткіш оны нақты ешкім білмейді, бірақ сарапшылар, экономистер есеп бойынша ол 35-40%-дан соған жақын болып тұр қазір. Екіншіде мына орта және шағын бизнестің үлесі 50%-дан асу керек экономикада. Соның барлығын осы жекешелендіру мәселелері шешу керек. Назарларыңызда Prime Time, біз тікелей эфирдеміз. Кейінгі кездері пайдалы қазбалардың кен орындарын барлауда жасанды интеллект жиі қолданылып жүр. Бұл көп үрдісті жеңілдетуде. Экономикалық жағынан ғана емес, қауіпсіздік тұрғысынан да тиімді. Технологияның жер сілкінісі мен жанартау секілді құбылыстарды ерте болжауда да пайдасы зор. Бұл бағытта өзге елдердің тәжірибесі жайлы Шартара байдарында әріптесім Жұлдыз Атагелдиева айтып береді. Кеш жарық, Жұлдыз. Жасанды интеллекттің геология саласына тигізер пайдасы қандай? Кеш жарық, Қайрат. Жасанды интеллекттің геология саласында пайдасы мол, ол зілзалаларды ерте болжау, не болмаса үшті карталарды құруға көп көмегі тиеді. Соның бірнеше мысалына бүгін тоқталып өтемін. Жақсы. Шахта ең қауіпті жердің бірі. Сондықтан мұнда жұмысшыларды роботтармен алмастыру мәселесі бұрыннан көтеріліп келеді. Мысалы, Германиядағы Фрайберг Таукен академиясында Майнинг Ро Икс деген жоба іске қосылған. Онда роботтар кеніштердің жағдайын бақылап, карталарды сызуға көмектеседі. Аппараттар күміс шахтасында ауыр жабдықты тасып, өлшеу құралдарының көмегімен деректерді жинайды. Сонымен қоса бейнекамералар арқылы 3D карта құрады. Жобаны іске асыруда біраз қиындықтар туындаған. Мысалы, жер астында GPS жүйелерін қолдануға болмайды. Роботтар жер алмайтын орындарда аз емес. Десе де бастама Таукен жұмыстарын жобалау мен жүргізуді айтарлықтай жеңілдетіп, автоматтық тәртіпте шахталардың нақты 3D моделін құруға мүмкіндік берді.
Роботтар карьерлер мен шахталардағы мониторингтен бөлек ондағы шикізатты тасымалдауға да көмектеседі. Қазір тиісті жұмыстар Жапония мен Чилиде кеңінен жүргізілуде. Өйткені жару не желдету кезінде қызметкерлердің жақын маңда жүруіне тыйым салынады. Мұндай жағдайда өздігінен басқарылатын жүк көліктері кен орындарынан алынған материалдарды зауытқа жеткізу жұмыстарын жалғастыра береді. Соның нәтижесінде шикізат тасымалдаған жұмыс өнімділігі 15-20 пайызға артқан. Ал жанармай шығыны керісінше 10-15 пайызға азайған. Жасанды интеллект кеңінен қолданылып жатқан геологияның тағы бір саласы – сейсмология. Жапондық ғалымдар жер сілкінісін болжау әдістерін жетілдіру үшін нейрожүйе ойлап тапқан. Олар кейінгі 900 жылда болған 18 мың зілзала туралы ақпаратты бар каталог құрған. Соның негізінде мамандар жасанды интеллект шамамен бір сағат қалғанда табиғат апатының жақындап қалғанын алдын ала ескертетінін айтады. Бірақ жер сілкінісінің арасындағы уақыт аралықтары ұзаққа созылып кетуі мүмкін. Оның ондаған жылға ұласуы да ғажап емес. Ғалымдар бұл нейрожүйенің көмегімен болжау жасауда қиындықтар тудыратынын айтады. Ал америкалық және британдық ғалымдар тобы жасанды интеллекттің көмегімен цунами туралы ескерту жүйесін жасап шығарған. Ол шынай уақыт тәртібінде акустикалық технологиялар мен гидрофондардың негізінде жер сілкінісі туралы деректерді жинап, қауіп-қатерді тез бағалайды. Мамандар қазіргі жүйелер кеш ескертетін айтады. Салдарынан адамдар дер кезінде эвакуацияланып үлгермей жатады. Сондықтан ғалымдар жасанды интеллектке көп үміт артып отыр. Менде бар ақпарат осы. Қайрат, бүгінгі шоу осындай болды. Сөз кезегі өзіңізде. Ақпаратымызға рахмет, Жұлдыз. Құрметті көрермен, шартарапта геология саласындағы жасанды интеллект жайында айтып берген әріптесім Жұлдыз Атагелдиева болатын. Жалғастырамыз. Қазақстанда жер қойнауын пайдаланушыларға арналған бірыңғай платформа жасалып жатыр. Онда пайдалы қазбалар туралы барлық ақпарат пен геологиялық барлаулардың нәтижесі жарияланып отырады. Бұған дейін бұл деректер қағаз құжаттарда сақталып келген. Сондықтан тиісті ақпаратты алу көп уақытты талап ететін. Ал енді инвесторлар бар деректі онлайн бақылап отыруға мүмкіндік алды. Қазақстанда Менделеев таблицасындағы барлық элемент бар екені жиі айтылады, бірақ бұл пайдалы қазбалар қоры сарқылып келеді. Ал соңғы жылдары жаңа кен орындары ашылмаған дейді мамандар. Өйткені отандық және шетелдік алпауыттар Қазақстанға келуге ынталы емес. Бұған салада қаражат пен геологиялық ақпараттың жетіспеушілігі себеп. Таңдаған нысанамызды зерттегіміз келсе, аймақаралық департаментке бару керек. Сонда отырып барлық ақпаратпен мұқият танысу үшін том-том құжат ақтаруға мәжбүр боламыз. Тіпті картотекамен жұмыс істеу үшін де сонда бару міндет. Сала мамандары деректерді алу процесі ұзақ екенін айтады. Олардың айтуынша қажет есептерді айлап күтетін кездері болады екен. Сондықтан саланы цифрландырудың маңызы арта түскен. Былтыр өнеркәсіп және құрылыс министрлігі цифрлық даму министрлігімен бірге елдегі геологиялық барлау нәтижелерін қамтитын электронды платформа жасауға кірісті. Концепция бойынша 2023 жылдан бері геологиялық ақпараттарды цифрлау жүріп жатыр. 4,5 миллион дерек бар. Былтыр қағаз, графикалық қосымша, магнит ленталар мен картридждегі 822 геологиялық материал цифрлық нұсқаға көшірілді. Биыл миллионнан астам дерек цифрланады. Олардың миллионы қағазда, 100 графикалық қосымшада, 10 мыңы магниттік лентада, 20 мыңы картриджде сақталған. Былтырдан бері геологиялық саласындағы деректердің тек 20% цифрландырылған. Жауапты мекеме өкілдерінің айтуынша, бұл процесс көп уақыт талап етеді. Ал барлық жұмысты 2027 жылы аяқтау жоспарланған. Алдымен барлық деректі цифрлық форматқа көшіріп алу керек. Содан кейін барып, геологиялық жұмыстарды жоспарлауға болады. Қазір белгілі кен орындары сарқылуға жақын, жаңаларын іздеу керек. Ол үшін базадағы деректер түгел болуы керек. Бұл жұмыс көп уақыт алады. Басқа елдер оған ондаған жылдарын жұмсады. Біз халықаралық тәжірибеге сүйеніп, цифрландыру жұмысын жылдам аяқтаймыз. Бұл деректер базасы сарапшылар мен инвесторлар үшін ашық болмақ. Сонымен қатар салаға қызығушылықты арттыру үшін былтыр жер қойнауын пайдалану жөніндегі заң күшіне енді. Кен орнында жұмыс істегісі келетін инвесторға баламалы салық түріндегі жеңілдік беріледі. Яғни рент салығы пайдалы қазбаларда өндіру салығы мен үстеме пайдаға салынатын салықтан босатылады. Олардың орнына баламалы алым төлейді. Бұл өзгерістер жаңа салық кодексіне енгізілген. Биыл күшіне енеді. Осылайша инвесторға жан-жақты жағдай жасау көзделген. Сараптама қорытындысын күту уақыты қысқарған. Қайталама тексерістер алынып тасталды. Мамандар бұл жаңалықтар саланы дамытады деген пікірде. Серік Селебайұлы, Сабина Рахымбай, 24 KZ.
Енді осы геология саласын цифрландыру тақырыбын студияда жалғастырамыз. Студия қонағы Марғұлан Байбатыров, Қазақстан Республикасы Өнеркәсіп және Құрылыс Министрлігі геология комитет төрағасы орынбасарының міндетін атқарушы. Марғұлан мырза, сізге рахмет, уақыт тауып студиямызға келгеніңізге. Саламатсыздар ма? Рахмет. Жаңа ғана әріптесім сюжет дайындады, бірыңғай платформа жайында айтып өтті. Бұл не платформа, ол жерде қандай ақпараттар сақтаулы үшін де өзіңіз айтып берсеңіз. Бұл бірыңғай электронды платформа болсаңыз, инвесторларға ақпарат беру үшін, сосын жаңа жер қойнауын пайдалану лицензиялары бұл платформа арқылы автоматтандырылған. Сол платформада лицензия да алады, ақпарат та алады, интерактивті картасы бар, жаңа блоктарға бөлінген. Сол бүкіл ақпарат сол жерден алады, жердің бос, бос еместігін, жаңа ауданның қайындай нелері бар, ограничениялары бар, соның бәрін жаңағы көрсетіп тұрған интеллектуалды платформа цифровой. Бүкіл жаңағы бүкіл жүйелерден жинақталып, бір жерде көрсетіп тұрады. Ал ол жерде мынандай ақпарат бар ма? Белгілі бір ауданда қандай да бір пайдалы қазбалардың бар екендігін мағлұмат бере ма? Ол мағлұмат болғанда бізде карта изученность деген бар. Сол карта изученности шығарылып көрсетіліп тұр. Жаңағы әркімнің өзінің қандай территорияда қандай жұмыстар жүргізілген. Сол енді есепті жаңағы көтергенде сол жерде жаңағы ақпарат бүкіл бар. Қандай кен білімдер, қандай кен орындар, перспективалар бар екенін көрсетіледі есептің өзінде. Жаңа әріптесім айтып өтті, жақандағы геология жағдайын. Германияда шахтаға роботтарды түсіріп жатыр екен жайжайлап. Одан бөлек Жапонияда жасанды интеллект сейсмология бойынша өз нәтижесін беріп жатыр екен жұмыстарының. Енді осы тұрғыда бізде қазір цифрландыруға өту қажет, біз біртіндеп өтіп жатырмыз. Платформа жаңағы мысалға цифрландырудың алғашқы қадамы деп түсінеміз ғой. Енді осы тұрғыдан геологиялық деректерді цифрландыру кезінде қандай құқықтық және этикалық мәселелер туындайды? Бар ма осындай мәселелер? Құқықтық, этикалық тұрғыдан енді ол қандай болуы мүмкін? Бұлай ешқандай құқықтық және этикалық нелер көзделмеген. Барлығы ашық. Бірінші келдің, бірінші алдың. Мамандың тәжірибең жеткілікті болса, соны ақпаратты өңдеуге, сосын өзінің тұжырымдама жасауға бәрі ашық түрде жазылған. Ол құқықтық ешқандай несі жоқ. Ол бір жағынан, бірақ біздің бұл ақпарат қаншама геологиялық барлау жұмыстарының нәтижелері ғой бұл. Біздің совет үкіметінен келген, соны біз цифрлы түрлі оңтайланған жүйеде, жүйе арқылы беріліп жатыр. Өзің керек жерді таңдайсың, аласың, болды. Енді қазір IT технологиялардың дамыған кезеңі ғой, енді осы геологиялық барлауы болсын, жалпы осы геология саласында қандай да бір стартаптар, я болмаса сол стартаппен айналысып жүрген азаматтардың тарапына бір қандай да бір сіздерге ұсыныс болды ма? Модельдеу болсын, жүді модельдеу дейік, я болмаса жаңа GIS дейік, қашықтықтан зондтауы бойынша? Енді келіп жатыр. Олар бізде енді бұл ақпарат жаңа мен атап өткенде сканерленген түрде ғой. Соны векторизация жасап, жаңағы кәдімгідей геологиялық бүкіл Қазақстанның 3D моделін жасауға деген ұсыныстар келіп жатқан. Оны біз қарастырып жатырмыз. Енді бүкіл Қазақстанның жаңағы геологиялық 3D моделін салуға қаншама не керек, қаражат керек, оған қаншама бір күндік шаруа емес. Ол бүкіл жиналған ақпаратты жүйелеп, оны жаңағы координатымен орнықтыру керек, қаншама жұмыс жасау керек. Ондай ол бізде жалғыз ұсыныс, біз енді халықаралық тәжірибені бақылап жүрміз. Енді біз Норвегияны аламыз, ол бүкіл тәжірибелерін біздің мамандар барып қарап келді. Ол негізі база сақтау, қалай сақтау, қандай түрде қабылдау, есептерді қандай, сондай тұжырымдама маманызы бар. Енді оны қазір
мынау минералс платформасы енді енгізіп жатыр. Біз енді соған қосымша жүйелерді, сосын қосымша жаңа ақпарат қалай жинауды, сол бүкіл платформа арқылы болатын болғандықтан өзінің требование дейді ғой, сондайларды енді шығарамыз деп ойлаймыз осындай. Енді бәрін автоматты түрінде болу үшін. Біз қазір қосымша өзіміз қолмен цифрландыру болса да біз өз қолмен енгіземіз де ол данныйларды. Қазір енді бұл автоматтандырылып бәрі жүйеленіп сразу маманның алдына жүйелі түрде келсін. Соған біз әлсі әрекет жасап жатырмыз. Ал геологиялық карталар автоматтандырылған ба? Жаңағыдай енді автомат түрде жасау және оны жаңғырту бойынша жұмыстар бар ма атқарылып жатқан? Жоқ, ондай жасалмаған. Оны геологиялық карта ол геологтың жұмысы ғой. Ол жаңағы ақпаратты жүйелеп, сол ақпарат қандай ақпарат енгіземіз, сондай геологиялық карта шығады ғой. Енді ол қазіргі таңда енді әлі қолмен жасалып жатыр. Енді Қазақстан бойынша. Енді жер қойнауын пайдаланушылар, оларды енді ол жүйелеген, ол ортал бір кейін орынды алғанда оларды енді бәрі автоматтандырылған ғой енді. Жаңағы ақпарат түседі база арқылы, ол маман оны бәрібір жаңағындай интерпретация жасайды. Сол жаңағы ақпаратты. Қазір онда пока интеллект, искусственный интеллект әлі енгізілмеген, сол автомат түрде оны бәрін сала салатындай. Пока осындай мамандардың қажеттілігі бар. Жаңа жер қойнауын қолданатын компанияларда иә, ол автоматтандырылған болуы мүмкін. Иә, енді олардың өздерінің шығындарын азайту үшін, олар енді жаңағы тез ақпаратты жүйелеу үшін андай орталықтандырған жүйе ғой. Мысалға поледе жүрген жаңағы ақпарат сразу орталық жүйеге түседі. Жүйеден Астанада ма басқа жерде отқан маман ол жүйені қабылдап интерпретация жасап, жаңағы болашақ жерге қандай жұмыстар жүргізу екенін сразу тұжырымдама жасап қайтып жібереді. Сол жерде поледе жүрген адаммен тез мобильность дейді ғой, сондай іс әрекеттер жүргізіліп жатады. Енді жалпы геологиялық деректерді жинау және өңдеу үшін қолданылатын заманауи технологиялар бар ғой, мысалы дрондардың көмегімен иә. Одан кейін мынау лидар дейтін жердің беткі қабаттарын дәл цифрлық модельдерін жасау үшін қолданылады екен, осы лазерлік сканерлеу арқылы. Осы құрылғыларды пайдаланып жатырмыз ба біз осы геологиялық неде салада? Геологиялық салада олардың бәрі қолданылып жатыр. 3D съемка дейді, лидар бар, жаңағы басқа, олар енді қолданылып жатыр бәрі. Сосын дрондардың қазір жеңілдеді ғой жұмыс. Бұрын самолет ұшу керек, вертолет ұшу, қазір дрон жібересің. Арзан болғаннан кейін дрондарды жиі қолданып жатыр қазір. Енді цифрлық құралдар арқылы жер қойнауын модельдеу және болжау қалай жүргізіледі? Енді ол жұмыс әлі алға қойылған жоқ, біз оны жасап жатырмыз. Ол жұмысты болжау үшін бізге алдындағы ақпаратты жүйеге келтіру керек та. Жүйеге келтіргеннен кейін біз орталық бір база құрылады. Базадан ол база өзі жүйелеу арқылы болжамдар жасайды. Қазіргі таңда енді бізде болжамдар бар, бірақ ол қолмен салынған карталардан жасалған, сондай бүкіл қағаз жүзінде ондай жұмыс бар. Жалпы цифрландыру бойынша демек қазір атқарылып жатқан жұмыс ол тек қана осы платформа ғана иә. Енді болашақта осы комитет жанынан болсын, болмаса осы министрлік жанынан болсын, цифрландыру бойынша жұмыс істейтін бір қандай да бөлімше ашу ойда жоқ па? Өйткені мысалға қазір байқаймыз ғой, көп жерде президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы өзі тапсырма берді, көп салаларда осы жасанды интеллект болсын, жалпы осы IT технологияларды көптеп қолдану қажеттігін.
одан кейін біз мысалы жағы сейсмология деп отырмыз. Сейсмология да бұл геологияның бір түрі ғой. Ол жерде де болатын жер сілкіністердің алдын ала болжау үшін біз жасанды интеллекттің жұмысын жандандыруымыз қажет деп айтып отыр. Сондықтан да бұл бұндай бір бөлімше қажет секілді жақында байқап отырмыз. Мына қорғаныс министрлігінің цифрлау бойынша, цифрландыру бойынша жұмыстары қазір өзекті, өте жақсы жұмыс деп жатыр, иә. Тағы да біршама стартаптармен жұмыстарды біріздендіру үшін жұмыстар атқарып жатқанын көріп отырмыз. Осы сияқты бәлкім сіздердің комитеттен, я болмаса министрліктің жанынан бір бөлімше ашу қажет шығар, тек қана осы цифрландыру бойынша жұмыс істейтін. Осы жөнде не айтасыз? Енді ол шаралар атқарылып жатыр ғой. Бізде министрлікте департамент цифровизации бар. Біздің геология медиетінде басқарма бар, цифрландыру басқармасы бар. Енді вице-министр бар цифровизация бойынша. Енді бөлімше ашудың керек емес деп ойлаймын енді қазір былай. Өйткені бөлімшелер бар, атқарылып жатқан нақты қызметкерлер бар, ол жұмыс жалғастырып жатқан. Енді оған қосымша бір нәрсе ашу керек деп ойламаймын. Сонымен қатар бізде ұлттық қызмет бар. Ұлттық геологиялық қызмет, олар да жұмыстарын жасап жатыр. Мына бүкіл минералдықтың цифрлық түрде ауыстырып жатқан солардың жұмысының арқасы. 50 мыңдай отчет есеп енгізілді минералдықтыққа. Қазір жер қойнауын пайдаланушылар емін-еркін жаңағы отчеттарды ала алады. Енді жалпы мынау болашақта бағыты осы геология саласындағы цифрландырудың болашағы қандай? Болашағы үлкен ғой. Ол біздің енді өмірдің талабы ол. Цифрландыру біздің өмірдің талабы. Қазір барлығы біздің телефонда, қолымызда жүрсе барлық ақпарат, барлық өмір нағымы сондай тез, өйткені біз үлгермей де жатырмыз. Мүмкін бұл цифрландыру жұмыстарын 10 жыл бұрын бастау керек пе, 5 жыл бұрын бастау керек пе, қазір нақты уже нелеріміз болатын еді уже. Платформамыз бәрі автоматтандырылған. Демек дәл қазіргі сәтте еліміздегі геология саласын цифрландыру сәл кенжелеп тұр. Бұл жұмыстар ерте басталды. Негізі олар болды, базалар бәрі болды ғой. Әр өзінің уақытысында сол заманға сай ГИС системалары болды, бәрі сол болды. Қазір енді базалары шығып жатыр. Сол енді жетілдіріліп келатыр ғой, қосымша. Қазір бізге талап, бұрын бізге бір база жететін болды, қазір талап платформа керек. Платформадан уже ол платформа автомат түрде бүкіл ақпарат береді. Ондай не болған жоқ. Қазір қосымша қосылып келатыр. Ол да енді қосымша жетілдіріледі деп ойлаймын да. Өйткені енді өзіңіздің ойыңызша қандай жаңа тенденциялар мен бағыттар керек осы цифрландыру саласын одан әрі жеделдету үшін? Жеделдету үшін біріншіден жаңағы искусственный интеллект соның қарқынын жандандыру керек. Өйткені бізде человеческий фактор деп айтады. Ол адами факторды азайту керек. Бәрі жаңағы робот дейді ғой, робот бәрін жүйелендіріп, ол тез атқарады ол жұмысты. Сосын бізде енді маман тапшы. Мамандар робот жаңағы бүкіл жұмысты жасап жатса, қаншама адамды басқа жұмысқа жұмсауға болатын еді. Біз қазір геологтарды жаңағы отчеттарды сканерлеп, дайындап, оны тұжырымдап, қосуға қолданып жатырмыз. Осыған мысалға, егер ол искусственный интеллект өзі бәрін жасайтын болса, мүмкін жаңағы қосымша кадр талап етпейтін шығар. Сонда неге тырысу керекпіз? Толық қанды цифрландыруға көшу керекпіз. Адами факторларды азайту үшін. Маман тапшы деп қалдыңыз. Қай жерде маман тапшы? Нақты осы геология саласының ішіндегі IT бағыт бойынша маман тапшы ма? Жоқ. Геология саласында маман тапшы. Енді сосын базистер аз. Базаны жасап алатын, жаңағындай базамен жұмыс істей алатын адамдар аз. Бұл IT-дің бір несі ғой.
бағыты, база мен жұмыс істейтін, сондай мамандар өте қажет. Оны дайырлап жатыр, қазір ол сосын қосымша тағы да тәжірибесін көтеруге қажет етіп жатыр. Оны жай айтышық емес, оны именно жаңағы базис. Сонда енді біз базиспен шамалы іздеу жұмыстарын жүргізіп жаттық, табылмадық. Демек, геологиялық деректерді қазір жинау және өңдеу процесі бұл жа, платформаға енгізу бойынша құжат сканерленеді, одан кейін барып сол платформаға енгізіледі. Енді бұл жағы айтып өткен деректерді цифрландырудың қандай әдістері бар? Қандай әдістері бар? Жаңағы мен айтып өткен векторизация ғой. Ол жаңағы оны жай ғана сканерлемейсің, оны координаттармен отырғызасың. Мысалға, мынау осы аумақта осы отчет деген сияқты ғой. Одан бөлек, жаңағы алған цифрлы ақпаратты біз енді нету керек біз. Ол жай сурет болмау керек қой. Ол жаңағындай басқан кезде толық ақпарат қандай мынан жасы осындай, мынандай қосымша ақпараты бар, қосымша осындай, осындай, сондай толық қанды ақпарат алу керек. Соған ұмтылу керек біз. Жақсы, түсінікті. Рахмет, Мағлан Мырза. Уақытыңызды бөліп студиямызға келгеніңізге. Құрметті көрермен, студияда қонақта болған Қазақстан Республикасы өнеркәсіп және құрылыс министрлігі геология комитет төрағасы орынбасарының міндетін атқарушы Марғұлан Байбатыров болды. Жалғастырайық. Қазақстан Женевада өтіп жатқан дүниежүзілік денсаулық сақтау ассамблеясының 77-ші сессиясында алғашқы медициналық санитарлық көмекті дамыту елдерінің коалициясын құру туралы мәлімдеме жасады. Форумда еліміздің денсаулық сақтау министрі Ақмарал Әлназарова алғашқы медициналық санитарлық көмектің басымдықтары мен артықшылықтарына тоқталып, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымына мүше елдері президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың бастамасымен құрылған коалицияға қосылуға шақырды. Толығырақ тілшіміз Жанат Эрнсттің репортажында. Форумда талқыланатын жаһандық денсаулық сақтау мәселелерінің қатарында климаттың өзгеруі жағдайында денсаулықты сақтау, қауіпті аурулармен күресу және болашақта ықтимал пандемияларға дайындық мәселелері көтерілді. Жалпы медициналық қамту мен әлемдік денсаулық сақтау жүйесіндегі алғашқы медициналық санитарлық көмекті одан ары дамытудың маңыздылығы туралы мәселеге ерекше назар аударылды. Былтыр Астанада өткен алғашқы медициналық санитарлық көмек жөніндегі жаһандық конференция барысында президент Қасым-Жомарт Тоқаев ДДУ-ға мүше елдердің осы бағыт бойынша коалициясын құру туралы бастама көтерген болатын. Ал бүгінгі форумда сөз алған еліміздің денсаулық сақтау министрі Ақмарал Әлназарова алғашқы медициналық санитарлық көмектің басымдықтары мен артықшылықтарына тоқталып, Қазақстан басшысының бастамасымен құрылған коалицияға қосылуға шақырды. Бұл идеяға ДДУ басшысы мен ұйымға мүше елдер қолдау көрсетуде. Была проведена презентация в целом данной коалиции. Осы коалицияның Женевада тұсаукесері өтті. Қазақстан алғашқы медициналық санитарлық көмектің демонстрациялық алаңы бар саналы елдің бірі. Ал Еуропа аймағында осы бағытты дамыту бойынша дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының кеңсесі бар жалғыз ел. Сондықтан біз бұл жұмысты одан әрі жалғастыруымыз керек және бүгінгі күні алғашқы медициналық санитарлық көмекті дамытып жатқан Қазақстанның тәжірибесі көптеген елдердің қызығушылығын тудырып отыр. Біз дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымына мүше мемлекеттерді алғашқы медициналық санитарлық көмекті нығайтуды бірлесіп жалғастыруға және медициналық қызметтерге жалпыға бірдей қолжетімділікті қамтамасыз ету үшін коалицияға қосылуға шақырамыз. Форум аясында министр ДДУ бас директоры Тедрос Гебрейесуспен кездесті. Тараптар алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсету бойынша коалиция жұмысының келешегін, климаттың өзгеруінің арал өңірі тұрғындарының денсаулығына әсері туралы және денсаулық сақтаудың басқа да өзекті мәселелерін талқылады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшысы Алматыдағы алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсету кеңсесінде бастапқы медициналық санитарлық көмек коалициясын ілгерілету бойынша хатшылықты ұйымдастыру бастамасын қолдады. I conveyed my condolences to Madam Minister.
Біріншіден мен министрге қазақстандық профессор жахандық алғашқы медициналық санитарлық көмектің негізін қалаушы доктор Төрегелді Шармановтың қайтыс болуына байланысты қайғысына ортақтасып көңіл айттым. Біз оның жұмысын жалғастырып, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының Алматыдағы кеңсесін президент Тоқаевтың бастамасымен құрылған алғашқы медициналық санитарлық көмек бойынша елдер коалициясын қолдау үшін жахандық озық тәжірибелер орталығына айналдыру туралы шешім қабылдадық. Созылмалы аурулар немесе қаржылық тұрақтылық медициналық көмектің сапасы ана мен бала денсаулығы. Осындай бүкіл елдердегі барлық мәселелерді шешудің ең үнемді жолы күшті денсаулық сақтау жүйесі. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мен әлемдік қоғамдастыққа осындай тамаша мүмкіндік берген үшін Қазақстанға көп рахмет айтқымыз келеді. Түркия, Катар, Испания, Азербайджан, Армения, Өзбекстан және Қырғызстаннан келген әріптестермен кездесулер барысында екіжақты ынтымақтастықты кеңейту және тәжірибе алмасу мәселелері сөз болды. В частности, вот мы сейчас встретились с министром здравоохранения Катара. Атап айтқанда, қазір ғана біз Катардың денсаулық сақтау министрімен кездестік. Ол өз елінің оң тәжірибесімен бөлісуге дайын екенін білдірді. Олардың бізден үйренгісі келетінде мәселелер бар. Сондықтан алғашқы медициналық санитарлық көмекті дамыту мәселесі, инвестиция тарту, жаңа технологияларды еру және технологиялар трансферті мәселелері өте өзекті. General Electric Healthcare және Philips компанияларының өкілдерімен Ақмарал Альназарова Қазақстанда медициналық техника өндірісін локализациялау, сондай-ақ инвестиция тарту және медицина қызметкерлерінің әлеуетін арттыру мүмкіндіктерін талқылады. Жанат Эрні, Жомарт Ахметов, Швейцария, Женева, 24 кезет. Сіз қаржылық мониторинг агенттігіне қарасты арнайы мақсаттағы қыран бөлімшесінің бар екенін білесіз бе? Олар жыл басынан беріп 50-ден астам операцияға қатысып, 100-ге жуық адамды қолға түсірген. Алайда бөлімшенің жасаған ерліктері бақ беттеріне жариялана бермейді. Әріптесім Мерей Қанапия тұңғыш рет таңдаулы жауынгерлермен тілдесіп, эксклюзив материал дайындады, көрейік. Құран жауынгерлері кез келген жерден штурм жүргізуге қабілетті. Миллион трансферт болсын, ғимарат болсын, әбден машықтанған қашып құтылу мүмкін емес. Олар осыған дейінгі өз тапсырмаларын 100%-ға мүлтіксіз орындап шыққан. Қаржылық мониторинг агенттігі президентке тікелей бағынатын мемлекеттік орган. Олардың экономикалық және қаржылық тұрғыда заң бұзушылықтардың алдын алатыны белгілі. Ал соның аса қауіпті санатындағыларына арнайы мақсаттағы қыран жауынгерлері жұмылдырылады. Олар әсіресе терроризмді қаржыландыратындар мен қылмыстық топтарды ұстауға жіберіледі. Қыран арнаулы мақсаттағы бөлімшесінің негізгі мақсат міндеттеріне ең біріншіден куәгерлерді қорғау, яғни экономикалық және қаржылық құқық бұзушылықтар аясындағы тергеу орбитасына түскен азаматтарды қорғау, оларды сүйемелдеу, оларды жеткізу және қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсаты жүктелген. Азаматтарымыздың барлығысы арнайы қызметте арнайы атақтар бар, яғни званиялар бар. Бөлімше ел аумағы бойынша тек Астанада бар. Егер басқа қалада қылмысты оқиға анықталса, жедел мобильді топты аттандырады. Олар кез келген уақытта Қазақстанның әр нүктесіне баруға дайын. Жауынгерлер өткен жылы 88 операцияға қатысса, биыл 51 қызметке тартылған. Басым бөлігі өзге өңірлерде тіркелген. Операция нәтижесінде 100-ге жуық адам тұтқындалды. Агенттіктің арнайы мақсаттағы бөлімшесі Қыран. Яғни сандық мөлшеріне қарамай, аз адам болса да өте жағдай жасалған, арнайы қарулар және арнайы мақсатта қолданылатын әрдайым техникалар жабдықталған. Бізде қыз балалары да жұмыс жасайды, өйткені жағдай әртүрлі болады, әртүрлі мақсатта әртүрлі жағдай әйел адамдар кездеседі қылмыс жасау барысында. Қыран жауынгерлерінің 80%-ы халықаралық дәрежедегі спорт шебері, арасында әлем чемпиондары да бар. Олар республикалық арнайы жасақтар арасындағы чемпионаттарда топ жарып, мықтылығымен көзге түсіп жүр. Біздің бөлімшеге іріктеу өте қатал түрде өтеді. Яғни үміткерлер келіп, бізде физикалық, психологиялық тұрғыда тексеріледі, медициналық тексерістерден өтеді. Және де ең бастысы физикалық тұрғыдан дайындығын тексеріледі. Жауынгерлерге артылған жүк ауыр, жауапкершілік жоғары. Кішігірім қателік ұзақ уақыт жоспарланған тұтас операцияның шырқын бұзуы мүмкін. Сондықтан жігіттердің әр күні, әр жаттығуы кәсіби деңгейде өтеді. Мерей Қанапия, Яс Қобыланбаев, 24 кезет. Алматыдағы оқушылар сарайының жас талант театры ақын драматург Нұрлан Оразалиннің Аққұс туралы аңыз пьесасын сахналады.
қойылым халықаралық балаларды қорғау күні мерекесіне арналған. Жас өнерпаздар көптен бері театр сахнасынан көрінбей кеткен туындыны жаңа қырынан көрсете білді. Ақ пен қараның айқасы туралы спектакльді автордың өзі де тамашылап қайтты. Ақ құстыралы аңыз пьесасындағы басты кейіпкердің есімі Меңсұлу. Атанасынан ерте айырылған жетім қыз бен екі бауыр арасындағы оқиға суреттеледі. Меңсұлудың ағалары атанасының зиратына тал екпек болады. Оған басты кейіпкер зиратты жаңғыртуға болмайды деген халық даналығымен қарсылық білдіреді. Бауырлар арасындағы дауды Мыстан кемпір одан сайын өршітеді. Ол рольдің маған өзіме ұқсастығы көп болған сияқты болды. Кейбір қасиеттерін мен өзімнің мінезімнен алған болатын. Осы образды ойлап шығару үшін, осы образға кіру үшін мен өзімнің кейбір қасиеттерімді осы Меңсұлуға алып келген болатынмын. Бұл образ маған өте қатты ұнады. Өйткені мен өзімді шынымен де бір кішкентай, еркін қыз ретінде көре алдым. Лирикалық психологиялық сарынмен ерекшеленетін пьесаны сахналауға 2 ай кеткен. Оқушылар сарайындағы үйірмеге қатысатын балалар тыңғылықты дайындалыпты. Ақ құстыралы аңыз спектаклінде жан жақтан мектептерден жиналған балалар 17 бала ойнайды. Және әрқайсы өздерін рөлдеріне өте сондай жауапкершілікпен қарады. Мыстан кемпірдің өзіне өздерін қызығушылықтары туып, сондай қызығып ойнады. Автордың айтуынша, ақ пен қараның айқасы адам өмірінің айнасы іспетті. Өткен адамдар арасындағы даудамай, сындарлы сәтте дұрыс шешім қабылдай білу, шалыс басудан сақтану ешқашан маңыздылығын жоғалтқан емес. Осы ойды оқушылар көрсете алды, дейді драматург. Ақ құсты, қара құсты бүкіл шеңгелімен жасау үшін үш баланы, екі астында екі бала, үстінде бір баланы иығына мінгізіп қойып қимылдап жатыр. Әдемі шыққан өзі. Театрдың ішінде жағымыз әртүрлі мына светпен беретін, сәулемен, нұрмен, қимылмен беретін нәрселердің бәрін шағын балаларға соны сіңіре білген. Ақ құстыралы аңыз пьесасы 45 жыл бұрын жазылған. Әу баста ересектерге арналған шығарманы режиссерлер балаларға лайықты ертегі форматына келтірген. Қойылымның мақсаты балдырғандарға ұлттық дәстүрді бабалардан алығын көрсету. Аршын Кемелжан, Мұхит Құдықбаев, 24 кезет, Алматыдан. Айтар ақпар бүгінге осымен тәмәм. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман сау болыңыздар. Қайраттарыңызға жұмасын.